бармысыз? Назарларыңызда ақша әлемі. Бұл ақшаны жақсы көретіндерге және оны әлемде қалай жасайтынын білгісі келетіндерге арналған бағдарлама. Бүгін біз қазақстандық теңге жайында айтатын боламыз. Қазақстан Республикасы ұлттық валютасының атауы өз негізін түркі халықтарына тән күміс тиындардан алады. Яғни олар орта ғасырларда танга деп аталатын ақшамен сауда жасаған. Ал қазіргі қаржы әлемінде теңге туралы мынадай ақпараттар бар. Имитент және айналым аумағы Қазақстан 1993 жылдың 15 қарашасында қолданысқа енді. Айналымда тиындар және банкноттар түрінде бар. Тиындар 1, 2, 5, 10, 20, 50 және 100 теңге. Банкноттар 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10000 және жақында ғана қолданысқа енгізілген 20000-дық купюра. Теңгенің ресми таңбасы үлкен Т әрпімен белгіленіп, үстіңгі сызыққа параллель тағы бір жолақ жүргізіледі. Он төрт жылға жуық уақыт теңгенің өзіне тән таңбасы болмады. Сөйтіп 2006 жылы Қазақстан ұлттық банкі арнайы байқау жариялайды. Яғни ұлттық валюта белгісін анықтау мақсатында. Оған 30000-ға жуық сурет келіп түсті. Араларынан біреуі ғана таңдалып, 2007 жылдың 29 наурызында ресми түрде бекітіледі. Оның авторлары Вадим Давиденко мен Санжар Әмірханов. Ұлттық банк аталмыш жеңімпаздарға 1 миллион теңге көлемінде сыйақы берді. Ерекшелігі сол теңгедегі жазу қазақ және орыс тілдерінде кескінделген. Сәйкесінше қазақстандық ақша қос тілдегі жазуы бар әлемдегі жалғыз валюта болып саналады. Бүгінге осы. 24 KZ арнасында келесі кездескенше сау болыңыз.